Ал іске кірісейік. Байқа! Ұстай алмайсың. Я, жүгір! Ұстан кет! О, ақырын. Төгіле жаждат. Сәлем, достым. Келем келедің ғой. Содан былай кет, ақымақ! Әне, қараңда! Я, Жеңімпаздың көлігі. Сонда бүгін бола ма? бүгін не болады? Сен не білуші едің, Фердинанд? Жүк көлігі келді. Демек, Матадор бұқа таңдайды. Ал ол кімді таңдайды? Әрине, менің әкемді. Ал мүйізім өскенде, менің кезегім келеді. Әлемдегі ең айбынды бұқаны, мына мені, ұлы Валентені көру үшін бүкіл Испаниядан халық ағылады. Мен Матадорды жеңем. Адам бұқаға қарсы. Жақсы бола ма? Жоқ, керемет бола ма? Әрине, халық мені чемпион деп атап кетеді. Сосын қалған өмірімді патшадай өткізем. Армандай бер, Валенте. Бірақ ол мені таңдайды. Жеңіс күлкісінде баяғыда дайындап қойғам. Ей, Матадор осында. Қайда? Жоқ, ішім ауырып кетті. Опа! Мұнда Матадор жоқ, Гуапо. Не? Әлжуаз неме. Оны ұмыт, Гуапо. Ол мені таңдайды. Мен ең жылдам әрі айбындымын. Жылдам болғаным сонша желде жүйткейм. Тыңда, Я, сені ешқашан таңдамайды. Неге екенін білесің бе? неге? Оу! Өйткені сен қу сүйексің, ақымақ. Бәрі жақсы ма? Көмегің керек емес, жарым емес. Мен күштімін. Абайла. Ол не тағы, Фердинанд? Ештеңе. Ештеңе. Ей, жігіттер, сендер төбелеспей